Саламатсыздар ма окуучулар, 7-чи сынып алгебра китабынын 640-чы эсебин чыгарайык. Бизге эсептин берилүү булай дейт. Өлчөк пен бүтүн өрнектин косундусу немесе айырмасы түрүндө жазыңдар дейт. Үлгү ретинде бизге биринчи эсепти көрсөткөн э. А плюс 3-тү ага бөлген. Муну калай жазган? Бөлүмүндөгү аны жеке-жеке бөлүп берген. Мисалы, аны ага бөлүп берген. Мына жерде мине. И 3-тү де ага бөлүп берген. 3-тү де ага бөлген. Енді қарайтын болсақ, а мен а қысқарған, бір болған, е, қосылған, 3 бөлу а деп міне осылай жазады екен. Енді біз екінші есепке қарайық. Олай болса, біз жеке-жеке бөліп жазатын болсақ, x бөлінген с квадрат қосылған, с квадрат бөлінген с квадрат деп міне осылай жазамыз. Енді қайтеді бұл екеуі қысқарып, бір болып қалады, е, x бөлінген с квадрат плюс 1 деп міне осылай жазамыз. Үшіншісінде де жеке-жеке солай емге бөліп беру керек. Ем квадратты емге бөлеміз. Минус 2 емді емге бөлеміз. Плюс 4-ті емге бөлеміз. Бұл жерде ем менен мына емнің біреуі қысқарған кезде ем қалады. Минус ем мен ем қысқарғанда 2 қалады. Плюс 4 бөлінген ем болады. 4-үшіне қарайтын болсақ, жеке-жеке дәл солай аға бөліп беру керек. А квадрат аға бөлеміз, қосылған 3 аны аға бөлеміз, азайтылған 6-ны аға бөлеміз. Мына а мен мына аның біреуі қысқарады, сонда тек қана а қалады, қосылған а мен а қысқарады, 3 қалады, минус 6 бөлу а. Вот міне осылай өте жеңіл есеп. Егер есеп түсінікті болса, түсінікті болды деп, комментария қалдырып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет.